Саламатсыздар ма оқушылар? 6-чы сынып математика кітабынан 252-нші есебін шығарамыз. Бізге теңдеуді шешімдер делінген екен. Олай болса, біз бірінші есебімізден бастап шығарайық. Бірінші есебімізде 6-та 7-ге тең болады 14-те 49 дейді. 14-те 49 дегеніміз екеуді 7-ге қысқаратын сандар, иә? Көрініп тұр, сондықтан біз екеуінде 7-ге қысқартайық. 49-ды 7-ге қысқартсам 7 болады, 14-ті 7-ге қысқартсам 2. Ендеше қалған сандарын жазамыз. 7x'ti bölemiz 6'a teng boladı. 7'ni bölemiz 2'ye. Endi ari qaray chiqaratin bolsak, çarşılap köbeytemiz ya. 7x benen 2'ni köbeytetin bolsam, 14x teng boladı. 6 menen 7'ni köbeytsem 42. X'ti tabatin bolsak, 42'ni 14'ge bölemiz, teng boladı 3. Yağni x'imiz 3'ge teng. Ekinci esebimiz çarşılap köbeytik. 2 menen 5x'ti köbeytsem 2 5'im 10, 2 15 men 3'ti köbeytetin bolsam 45. X'ti tabatın bolsam 45'ti 10'a bölüp teng boladı 4.10'dan 5. Yani x'imiz 4.10'dan 5'ge teng. 3-cü esebimizi çıxaraq. 3-cü esebimiz çarşılap köbeytemiz. 8'ge 39'u köbeytemiz ya. 8 köbeytu 39 teng boladı 13 ben 2x'ti köbeytemiz. 13 köbeytu 2x. Biz bu yerden x'ti tabatın bolsaq, x teng boladı 8 köbeytu 39, onu bölemiz 13'tü köbeytemiz 2 men. Мына жерде 8 менен 2 2-ге қысқарады. 2-ні 2-ге қысқартсам 1, 8-ді 2-ге қысқартсам 4. 13 менен 39 13-ке қысқарады. 13-ті 13-ке қысқартсам 1, 39-ды 13-ке қысқартсам 3. Яғни x-іміз нешеге тең болды? 4 менен 3-ті көбейтсем 12. Бөлімінде 1-ді көбейту 1, 1-ді 1-мен көбейтсем 1, 12-ні 1-ге бөлсек 12-нің өзі шығады. Енді 4-ші есебімізге қарайық. 4-ші есебімізде мына жерде 28 менен 7 екеуді нешеге қысқарады? 7-ге қысқарады, иә? 7-ні 7-ге қысқартсам 1, 28-ді 7-ге қысқартсам 4. Қалғандарын жазатын болсақ, 2-ні бөлеміз 3-ге тең болады, 4-ті бөлеміз x-ге деген бізде пропорция пайда болды. Енді осыдан x-ті табатын болсақ, шаршылап көбейтеміз. 2 менен x-ті көбейтсем 2x тең болады 3 пен 4-ті көбейтсем 12. X-ті табатын болсам 12-ні 2-ге бөліп 6. Яғни x-іміз 6-ға тең. 5-ші есебімізді шығарайық. 5-ші есебімізді тоже шаршылап көбейтеміз. 3-ті 2-мен көбейтеміз 6 болады. 6, мына жерге қайтадан жазайын. 6 жақшаның ішінде x қосу 31. Тең болады 14-ті көбейтеміз 21-мен шаршылаймыз, иә? Енді жақшаны ашайық. 6 менен x-ті көбейтем. 6x қосамыз. 6 менен 31-ді көбейтетін болсам, 186 тең болады 14 пен 21-ді көбейтетін болсам 294. 6x тең болады 294, 186 теңдіктің келесі жағына азайтылады 186. 6x тең болады 294-тен 186-ны азайтатын болсам 106. Бұл теңдеуден x-ті табатын болсақ 106-ны 6-ға бөлеміз. Сонда 18 шығады. Яғни x-іміз 18-ге тең. 6-шы есебіміз шаршылаймыз. 9 менен 5-ті көбейтем 45 көбейту x қосу 8 тең болады 10 мен 63-ті көбейтем 630. 45 пен x-ті көбейтем 45x қосамыз. 45 пен 8-ді көбейтетін болсам 360 тең болады 630. 45x тең болады 630-дан азайтамыз. 360 теңдіктің келесі жағына шыққан кезде минус болады 360. 45x тең болады 630-дан 360-ты азайтатын болсам 270. Бұл теңдеуден x-ті табатын болсақ
270'ti 45'ке бөлеміз. Сонда бізден шығады 6, яғни x'imiz 6'ға тең. Назарларыңызға рахмет.